Петропавл аумағында 45 мектеп болса, соның 22-сі онлайн форматта жұмыс істеуде. Ал дәстүрлі режимдегі білім ұяларында қауіпсіздік ережелері қатаң сақталған. Арнамыздың түсірілім тобы шаһардағы оқу ошақтарының бірінде болып, шәкірттерге жасалған жағдаймен танысты. Әріптесім Маржан Қасымбек жалғастырады. Кеше оқу жылының 3-90-ы бастау алды. 2,5 апта демалған оқушылар алтын ұяларына қайта оралып, білім алуда. Әл-Фараби мектеп-лицейінің 11-ші сынып оқушыларын кітапханада жолықтырдық. Мұнда түлектер кітаптан бас алмай алдағы емтихандар мен ұбытыға қызу дайындалып жатыр. Полиция қызметкері оқуына түсемін деген үміттемін. Адам қоғам құқық және дүниежүзі тарих пәнін таңдаймын. Менің арманым отанға қызмет етіп, адамдардың құқықтарын қорғау. Кітапханада отырған оқушылардың барлығы сынаққа қатысады. Бүгінгі таңда әр күн мұғалімен өткізген әр сабақ маңызды. Елдегі жағдайға байланысты 3-90-да онлайн форматта білім аламыз ба деп алаңдадым, дейді Қанат Еслем. Дәстүрлі түрде оқыған жақсы көмектеседі. Себебі біз мұғалімдермен бетпе-бет көрісіп, көптеген сұрақтардың жауаптарын біліп, өзіме деген сенімділікті арттамын. Қазір 3-90 өте маңызды ғой, ұзақ 90. Жоғары сыныптарымыз қазір облыстық, қалалық, республикалық олимпиадаларға дайындық үстінде. 11-ші сыныптарымыз оқуға түсуге, үлкен өмірге қадам басуға дайындалып жатыр. Әл-Фараби мектеп-лицейі неліктен дәстүрлі форматта жұмыс істеуде? Бұған себеп оқушылар санының 600-ге жетпеуі. Қазір мұнда 428 ұл-қыз білім алуда. Қауіпсіздік шараларының барлығы ескерілген. Қатаң тәртіпті сақтаймыз, санитарлық талаптарды өте мұқият сақтауға тырысып жатырмыз. Өйткені бұл мәселе баланың денсаулығы, біздің барлығымыздың қауіпсіздігі. Ұстаздарымыздың 100% вакцина алса, қазір басым көпшілігі ревакцинациядан өтті. Мектепте вакцинациялауға жататын оқушылардың саны 170-тен асады. Бүгінге дейін олардың тек 14-ті иммундау шарасынан өтіпті. Ата-аналарға дәрігерлердің қолдауымен сондай танымдық кездесулер тынымсыз өткізіп жатырмыз. Дұрыс сенім туғызатындай ақпарат беріп жатырмыз. Енді ешқандай міндет қойып жатқан жоқпыз. Өзі еркімен балалар ата-аналардың келісіммен вакцина алып жатыр. Жалпы облыс бойынша 472 білім ошағы болса, соның 22-сінде бала саны 600-ден көп екен. Бұл мектептердің барлығы Петропавлда орналасқан. Петропавл қаласының 600-ден артық оқушысы бар мектептерде 6-11 сыныптар қашықтықтан оқытып жатыр. 1-5 сыныптар штаттық форматта оқытуда. Қашықтықтан бізде қазір 9000-нан астам бала оқытылуда. Ал мектепке дейінгі ұйымдар, қосымша білім беру мекемелері мен түзету кабинеттері жұмыстарын штаттық режимде жалғастыруда. Маржан Қасымбек, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.